Қаржылық дағдарыс жағдайында кәсіпкерлердің қосымша қаржы көздерін табу маңыздылығы арта түсті. Ал Қазақстан қор биржасы осы мақсатта кәсіпорындардың өз облигацияларын, акциялар мен құнды қағаздарын қор нарығына шығаруды ұсынады. Кәсіпкерлеріміз өз өндірісін дамыту үшін банктен несие алуға немесе таныстары арқылы жеке инвестициялар тартуға тырысады. Бұдан бөлек басқа да альтернативті қаржыландыру түрлері бар. Соның бірі қор биржасы. Біздің қазақстандық қор нарығы әжептәуір қалыптасып үлгерген. Қаржыландырудың түрлі құралдары енгізілген. Қор нарығы инвесторлар мен эмитенттердің кездесіп түрлі келісімдер жасау алаңына айналды. Қазақстан қор биржасы акционерлік қоғамы еліміздегі қаржы құралдарын саудалауға арналған әмбебап және жалғыз коммерциялық алаңқай. Ұйымның меншікті капиталы 2015 жылдың 1 шілдесінде 5 миллиард 560 миллион теңгені құрады. Мұнда инвестор, эмитент және құнды қағаздар нарығындағы кәсіби қатысушылар арасында байланыс орнатылады. Қазірде биржаның 53 мүшесі бар. Біздің мақсатымыз кіші компанияларға ақша тартып, өйткені кіші компаниялар білесіз, кредит бермейді ақша. Банктар оның рисктерін санайды, ол енді жаңа компания болғаннан кейін оған асықпай барады да. Фондовый рынокта аналитиктер өздері санайды. Егер бір инновационный бір продукт болса, немесе бір қарқынды дамып келе жатқан компания болса, оған ақша құю мүмкіншілігі бар. Бүгінгі кездесуге 40 шақты жергілікті компания қатысты. Олардың дені жауапкершілік шектеулі серіктестік статусы бойынша жұмыс істейді. Ал қор биржасына акцияларын орналастыру үшін акционерлік қоғам түріне өтулері керек. Тек қана облигация салатын болса, онда сол жауапкершілік шектеулі серіктестік түрінде листингке шығуларына болады. Қатысу ойымыз да бар. Қазір талдаймыз. Құда қаласа барғаннан кейін содан соң бұл кісілерге хабарласамыз деп отырмыз. Облыстық кәсіпкерлер палатасы өкілінің айтуынша, қазір жергілікті бірнеше компанияны биржа қатысушыларының тізіміне енгізу бойынша жұмыстар жасалып жатыр. Жыл соңына дейін кемінде 2 жергілікті компанияны Қазақстан қор биржасына шығару жоспарланған. Жәнібек Нұрыш, Ерлан Бексейіт, Нар Ньюс.